Футболдан әуесқой аяқ топшылар лигасының бірінші маусымы мәреге жетті. 5 айға созылған аладоп бәсекесіне 35 команда 700 спортшы қатысты. Жарыс халықаралық әуесқойлар футбол лигасының ережесіне сәйкес өтті. Яғни әр команда апта сайын бір матч ойнады. 35 команда 3 лигаға бөлініп, айналмалы жүйе бойынша сайысты. В лигасында хан командасы чемпионат анса, а лигасында сыбаға көш бастады. Кіл мықтылар суперлигада топтасқан, сондықтан мұндағы әрбір ойын тартысқа толы болды. Жеңімпаздар соңғы турда ғана анықталды. Лиганың тұрақты қатысушысы КГ командасы 3-ші орынды еленді. Ал Арай командасы 2-ші сатыға жайғасса, Орион чемпионат анды. Айта кетейік, әуесқойлар футбол лигасының жеңімпазы мен күміс жүлдегерлері командалар ел чемпионатында аймақ намысын қорғайтын болады. Суперлиганың жеңімпазы ғана Қазақстан чемпионатына барады. Биыл бізде екі команда барып келді, қатысып келді. Сатсервис пен КГ командалары. Тағы да республикалық қаракет қайырымдылық қорына хан командасы қатысып, Қызылорда облысынан жүлделі екінші орын алды. Екі бөлмелі пәтер ұтып алып, осы қаладағы Қызылорда облысындағы жағдайы төмен отбасыға сыйлады.